Бірінің бүйрегін алып тастаған, енді бірінің екі қолына төрт оқ тиген, тағы бірінің атылған оқтан бір көзі шығып кеткен. Алматыдағы C-18 мекемесінің алдына жиналған ата-аналар қамаудағы балаларының күйін осылай сипаттады. Алматы ауруханаларының жансақтау бөлімінен осындай диагнозбен шыққандарды тергеу изоляторына кеп қамап, көбіне дерлік ланкестік бабы бойынша айып тағылып жатқанына жақындары наразы. Олар қамауға алынғанның бәрі жауап беруге шамасы жоқ, іс атүсті қаралмаса тергеу әділ жүргізілсе деп талап етіп отыр. Күйеуіне бостандық сұрап талабын қағазға жазып әкелгендер алматылық Тимур Кимнің жақындары. Тимур Мақсұтұлының келіншегі 9 қаңтар күні автомат ұстаған адамдар үйге келіп, күйеуімді белгісіз бағыт қалып кетті. Екі күннен соң оны құқық қорғау органдары ұстағанын және күйеуіме ланкестік бабы бойынша күдікті ретінде ауыр айып тағылғанын білдік дейді. Күйеуімді құлатып, қолына нарушник кигізіп, 10 шақты адам күйеуімді орды. Менің артымнан да сол бірінші рет көргеннен кейін автоматты балалар тұр деп олар қараған жоқ қазір. Әйгерім Алшынбаева да күйеуіме ауыр айып тағып отыр. Қатардағы тракторшы қалай террорист болады деп жылайды. Тракторда жұмыс істейді, ол дым қатысы жоқ. А трактор жүргізетін бе еді? Иә. Бастығына барам, жұмысына барып қайтам деген қайтарда қайта алмай қалса осыны. Бір көзі жоқ қазір, бір көзі де жоқ, бір бүйрегі істемейді, аяғында уже жүрмейді деді уже. Жақынымыз ауруханадан жоғалып кетті дегеннің де көбі жарақат алған баласын, ағасын, інісін осы мекемеден тауып жатыр. Ішкі істер министрлігі қылмыстық атқару жүйесі комитетіне қарасты LA-155-18 мекемесінің алды бүгінде адамға лық толы. Екі қолына да төрт оқ деген жаңағы жарылатындар жарылып, ұстаттықтар қалып тұр. Екінші операция болу керек. Енді қазір жатыр. Бесі күні аяғына екі оқ тиіп, аяғы екіге бөлініп қалған. 7-ші больницаға алып кеткен. 7-ші больницада 8-ге дейін жатты. 8-ші күні амандар ма білмейміз. Мемлекеттік қызметкерлер алып кеткен. Изолятор алдын таңғы сағат 6-дан қорғандар оқ дегеннің бәрін ланкестеп айыптау негізсіз. Кейбірі бейбіт шеруге шықты. Енді бірі есік алдына дүкенге шыққандар дейді. Наңға шыққам дейді. Сөйтіп сол бір топтардың ішінен еті түсіп қалған ғой деймін. Сөйтіп қайтадан қашып кетіп бара жатқан жерінен аяғына жап, не резина немене дейт бір бәлемін атып тұр үшін. Бірінің бір бүйрегін алып тастаған, екіншісінің екі аяғын оқ жұлып кеткен тағы бірінің көзі шыққан. Осындай жаралыларды ең болмаса жүзін бір рет көруге мұрсат берсін дейді мұнда жиналғандар. C-18 мекемесінің алдына таңғы 6-дан келгендердің ешқайсысы қамаудағы жақындарын көре алмапты. Ешкім бізге хабар берген жоқ. Олар қолдан операциядан шыққан балдар қан жағдайлары өте төмен. Таң азаннан тергеу изоляторының есігін қорғандар талон алып қамаудағы жақындарына әкелген тамақтарын беруге кезекте тұр. Олар жарақат ауыр адамдардың жауап беруге де шамасы жоқ. Қалай оларды тек оқ тигені үшін ғана соттағалы жатыр дейді. Ал C-18 мекемесі өкілдерінің тілшілермен тілдескісі жоқ. Жоқ ба? Бар госпиталь. Бар ғой, иә? Госпиталь емес, бізде медчасть. Медчасьте қанша адам жатыр қазір? Білмеймін, айта алмаймын. Ирина Савичанқызы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.